айтамын мен шексіз алғыс. Жері қонақжай көрдің жері, қазақ елі қастерлі ердің елі еді. Зобаланда қасірет шексе дағы, барша ұлтқа құт мекен болған еді. Ұлт ұрпағы өнерлі өсиетті, танытқан барлық елге қасиетті. Благодарю тебя, прекрасная земля, за солнце, луч, за широту просторов, за мир, за чистоту твоих законов, за то, что твой народ как дружная семья. Благодарю тебя, гостеприимная земля, за тот приют, что ты дала другим народам, когда казаки в те лихие года делились хлебом, согревали у огня. Благодарю тебя, казахская земля, за те возможности, что мы сейчас имеем, за то, что перед нами все открыты двери. Тебе спасибо, Родина моя. Благодарю за то, что я живу на свете, что светит солнце по утру, за то, что я могу мечтать о лете, весной в слякоть, а зимой в пургу. Позвольте нам сказать слова, ведь жизнь новая глава от молодой нашей семьи для тех, что жизнь нам берегли. Родители родные наши, спасибо за заботу вашу, за все, что делали для нас, за то, что мы здесь есть сейчас. День благодарности сегодня в Казахстане отмечаем. Говорить спасибо чаще, от души мы вам желаем. Не скупитесь, жизнь несложно, но спасибо от души. Будут ваши отношения неизменно хороши. Анаға өмір сыйлағаны үшін, әкеге қорған болған үшін, далаға гүлдерімен көк шалғын үшін, сөзге жанды жылдатын үшін, күнге шуағымен назар үшін, жұлдызға қараңғы түндегі жарық үшін, досқа құшағымен иық үшін, әжеге ыстық алақан үшін, суға тіршілік көзі болған үшін, жерге махаббатымен бар болған үшін, отқа жылулығы үшін, мың алғыс, мың алғыс, мың алғыс.